Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видео ерекше форматта, ерекше киімде болайын деп тұр. Достар, мен бүгінгі видеода мақсат қою туралы айтатын боламын. Жалпы мен осы 2023 жылға белгілі бір мақсаттар қойдым. Оның үшін турникке 20 рет тарту керек. Қазір орындап көремін достар. Жалпы менің бірінші қателігім мақсат қоюдағы өзімнің не қалайтынын білмедім. Басында, например, мен Қуаныш Дәулетбаевтан білім алып жүрдім ғой, Берік Ермахановтан осы 2023 бір жыл бойы. Сосын мақсат қою туралы айтады, бірақ мен оны жақсы түсінбедім. Бірінші өзің не қалайтыныңды біл. Например, мен ағылшын тілін бәрі үйреніп отыр, бәрі үйреніп отқаннан кейін үйреніп кеттім. Одан кейін ол мақсат орындалмай қалады, одан кейін өзің самооценкаң түсіп кетеді соның кесірінен. Сол үшін нақты не қалайсың жаз. Сосын Алла Тағаладан сұра, сол кезде бәрі жақсы болады. Сол кезде сенде выгорание, депрессия, вообще ешнәрсе болмайды. Екінші қателігім уақытты дұрыс пайдаланбаппын. Например, бір жылға мақсат қойдым, бірақ әлі 5 ай бар ғой, әлі 4 ай бар ғой деп отмазка іздей бастадым. Соның әсерінен біраз уақытымды құр жұмсап жіберіппін. Сондықтан, яғни бір мақсатты алып, оны бөліп тастау керек. Кішкентай бөлшектерге бөліп, орындасаң, сен оңай әрі тез жететін боласың. Осы достар, қазір турникке 20 рет тартып көремін. Кішкене қыздырып қойын. Сосын маған военный киім жарасса, комментқа тізе кетші. Ары қарай. Яғни болашақта мен военный жағын, мамандық жағын көрейін деп ойластырып жүрмін. Екінші вариант ретінде. Көрейік қазір. Плечевой сустав, иек суставы, одан кейін білек суставтарын жақсы қыздырылмаса, негізінен қиын болады кішкене. Көп болды тренировка істеген керек негізі. Осылай істеп аламын. Ал, бисмиллахиррахманиррахим.